Жекеменшік балабақша төңірегінде неге шу көп? Кез келген адам балабақша ашып алып, ата-аналарды сергелденге сала ала ма? Бұл тақырып төңірегінде Астана қалалық білім басқармасы мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту бөлімінің басшысы Ләззат Разбековамен тікелей байланысқа шығып әңгіме өрбітсек. Қайырлы күн, Ләззат Мұратқызы. Ең әуелі жоғарыдағы бейне материалымызда көрсетілген жекеменшік балабақша туралы сұрасам, ата-аналардан ақы жинап алып, бақшаны жауып тастаған бұл мекеме туралы жалпы сіз білесіз бе? Және ол тіркелген бе? Осы туралы айтсаңыз. Бұл жекеменшік балабақша туралы бізде бүгінгі күні ақпарат біз жинап отырмыз, оны біліп отырмыз. Жалпы бұндай жағдай болмас үшін, бұндай сергелденге түспес үшін ең әуелі ата-ана өзінің баласын қандай балабақшаға беріп отыр. Міне осыны дұрыстап анықтап біліп алу қажет. Сондықтан міне ең әуелі бүгінгі күні мынау заңсыз санпин талаптарына сай келмейтін кез келген подвалдарда, я болмаса қауіпсіздік ережелерін сақтамайтын заңсыз жұмыс жасап жатқан көлеңкелі жеке меншік балабақшалар өкінішке орай Астана қаласында бар. Міне осындай жағдайға түсіп қалмас үшін ата-ана ең бірінші Астана қаласының білім басқармасына хабарласып, я болмаса Астана қаласының білім саласын бақылау департаментінің сайтына кіріп, кез келген жекеменшік балабақша жөнінде толық ақпарат алуға болады. Сондықтан біз... Бұл заңсыз балабақша болып тұр ғой сонда, да? Иә, бұл балабақшаның іс-әрекеттері әрине заңсыз болып есептеледі. Себебі бұл көлеңкелі балабақша. Бұның ешқандай құжаттары рәсімделмеген, тиісті құзырлы... Еш жерде тіркелмеген балабақша болып табылып отыр, иә. Енді осындай алаяқтарға ұрынбау үшін толығырақ айтып кетіңізші, не істеу керек жалпы? Бұл енді біздің ойымызша ең басында бірінші кезекте ата-ананың жауапкершілігі. Қандай балабақшаға баласын беріп отыр, қандай жерге апарып отыр. Сондықтан да ата-ана өзінің баласына балабақшаға бермес бұрын, соған ақша төлемес бұрын сол балабақша жөнінде ақпарат жинап алу керек. Ол бойынша Астана қаласының білім басқармасының колл-центріне 50-15-80 телефондарына, я болмаса білім саласын бақылау департаменті бар. Солардың сайтына кіріп, жеке меншік балабақша жөнінде ең бірінші ақпарат жинап алу керек. Содан кейін барып шешім қабылдау керек. Сол балабақша береміз бе, я болмаса бермейміз бе. Астана қаласында 377 балабақша бар. Соның ішінде 181 жеке меншік балабақшалар бар. Мынау мемлекеттік тапсырыс алатын. Егер жеке меншік балабақшаның құжаттары дұрыс рәсімделсе, талапқа сай жұмыс жасалса, ондай балабақшалар үнемі тұрда бақылауда тексеріліп, бақылауда болады мемлекеттік органдардың. Мына сіздердің айтып отырған балабақша заңсыз жұмыс жасап отырған балабақшалардың қатарында отыр. Сондықтан бұл жерде бірінші кезекте ата-аналар осыған мән беру керек. Ләззат Мұратқызы, тағы бір сұрақ қоя кетейінші осы тұста. Осы жаңағы балабақшамыз қанша уақыт жұмыс жасаған, оны білесіз бе? Ол туралы білдіңіздер ме? Қанша жыл жұмыс істеген болса дейік? Жалпы енді бұл көлеңкелі балабақша деп отырмыз ғой. Заңсыз жұмыс жасап жатқан балабақша деп отырмыз. Сондықтан да бұлардың жұмысын тексеру. Ешқандай ақпарат жоқ қой. Иә, қанша қалай жұмыс жасап жатыр деген ол біздің құзырымызға кірмейді. Бұл құқық қорғау органдарының құзырына жатқан мәселе. Жалпы жекеменшік балабақша алу үшін не істеу керек, және олардың сапасы қалай, және қаншалықты жиі тексеріледі, осы туралы айтсаңыз. Жалпы жекеменшік балабақша ашу үшін ең басты, ең әуелі мынау заң талаптарына сәйкес жұмыс жасау керек. Оның ішінде санпин талаптарына, қауіпсіздік ережелері, білім саласын бақылау департаменті бар. Ең әуелі сол департаменттің рұқсатын алу керек. Жеке меншік балабақша ашам деген адам. Содан кейін жаңағы ол рұқсат қағазын алу үшін ең әуелі жаңағы құзырлы органдарының мамандары келіп балабақшаны тексереді, балабақшаны аралайды. Соның талаптарына, заң талаптарына сәйкес пе, сәйкес емес пе. Екіншіден жеке меншік балабақша ашып отырған кәсіпкер оның материалдық жағдайы қандай, оның банкіде қарыздары бар ма, ол жеке меншік балабақша ашқаннан кейін балаға жағдай жасай ала ма, жасай алмай ма. Міне осындай мәселелердің барлығы тексеріледі. Содан кейін ресми түрде рұқсат беріледі білім саласын бақылау департаментінен. Міне осындай рәсімдерді өтіп қағаздарын, құжаттарын реттегеннен кейін ғана жеке меншік балабақшаның жұмысы заңды болып есептеледі. Бұғанға дейін
міне осы жеке меншік балабақша ашудың тәртіптері осындай. Ләззат Мұратханқызы, айтыңызшы, ашылған балабақшалар қаншалықты жиі тексеріледі? Ашылған балабақшалар бізде мысалы жеке меншікке. Жеке меншік балабақшалар, мемлекеттік тапсырыс алатын жеке меншік балабақшалар бар. Мемлекеттік тапсырыс алмайтын жеке меншік балабақшалар бар. Міне біз білім басқармасы тарапынан мемлекеттік тапсырыс алатын мемлекеттен ақша ай сайын 27 мың ақша алып отырады. Міне осындай балабақшалар жылына 2 рет міндетті түрде тексеріледі және оның үстіне кез келген жағдайда, мынандай арыз шағымдар болған жағдайда, я болмаса қандай да бір қажетті жағдайда міндетті түрде сол балабақша жұмысы тексеріліп отырады. Ондай балабақшалардың саны 181 Астанада қаласында бүгінгі күні. Сондықтан егер мемлекетпен жұмыс жасап атқан жекеменшік балабақшалар, мемлекеттен қаражат алып отырған жекеменшік балабақшалар, олар міндетті түрде тексеруде, олар бақылауда, сондықтан да олардың жұмысы біршама сапасы жоғары болады. Сондықтан да ата-аналар балаларын балабақшаға бермес бұрын соны анықтап алған дұрыс. Егер мемлекеттен тапсырып алып отырса, демек бұл балабақшаның жұмысында бақылау бар. Демек бұл балабақшаның жұмысында тәртіп бар деген ақпарат ата-аналар үшін білу керек бүгінгі күні. Ләззат Мұратханқызы, соңғы сұрақ болсын. Жекеменшік балабақшаларға бейне бақылау орнату жалпы міндетті ме? Қауіпсіздік шаралары қалай сақталады? Бұл енді елбасының тапсырмасы, жолдауында айтылған. Елбасы өзінің жолдамасында балалардың қауіпсіздік мәселесін қамтамасыз ету мақсатында барлық балабақшаларда, бұл жерде айтылмаған, жеке меншік, я болмаса мемлекеттік, өйткені барлық жерде заң талабы бірдей, барлық жерде бала бірдей, стандарт бірдей, сондықтан да барлық балабақшаларда бейне бақылау орнатылсын деген тапсырма бар. Сондықтан да бүгінгі күні ең әуелі кез келген балабақшада бейне бақылау орнату шарт, міндетті. Сондықтан да бүгінгі күні білім министрлігі тарапынан бұл мәселені заңдастыру жұмысы жасалып жатыр, бірақ жалпы біздің тарапымыздан бұл мәселеге үлкен көңіл бөлеміз. Сондықтан да бізге келген кез келген жекеменшік балабақшаға біздің қоятын міндетті түрде. Ол демек кез келген жекеменшік болсын, мемлекеттік болсын балабақшада бейне бақылау орнату міндетті. Егер бейне бақылау болған жағдайда бақылау болады. Бейне бақылау болған жағдайда әрине ата-аналар өзінің сотовый телефон арқылы, интернет арқылы баласының жағдайын көріп отыруға мүмкіндік алады кез келген уақытта. Сондықтан да әрине бұл қауіпсіздік мәселесін қамтамасыз ететін бірден бір маңызды керекті мәселелердің бірі бүгінгі күні. Ләззат Мұратханқызы, сізге Мұратқызы көп рахмет. Студиямызға келіп уақытыңызды бөліп жатырсыз. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз.